Шах Атажанов, алдандым тағы атты туындысына бейне баян таспаламақ. Арнамызға жағымды жаңалығымен келген жас әнші шығармашылығында болып жатқан тың жаңалықтармен бөлісіп, өнер әлеміндегі өзгерістер жайлы әңгіме қозғады. Сұхбат барысында жас әншінің қоржынындағы туындылардың 40%-ы плагиат әндер екені белгілі болды. Өнерпаздың өзі бұл әрекетін ұрлыққа баламайды. Толығырақ келесі бейнематериалда. Шах Атажанов үш ай бұрын жарық көріп, көпшіліктің көңілінен шыққан «Алдандым тағы» атты туындысына бейне баян таспаламақ. Әлеуметтік желіде қысқаша тизермен бөліскен сері көпшілікті бір шулатып қойды. Бұл жас әншінің қоржынындағы 5-ші бейне баян болмақ. Сүйгеніне алданып, тағы да махаббаттың машақатына түскен басты кейіпкердің ролін Шах өзі сомдамақ. Ал оның сүйіктісінің ролін сомдауға дәметкен сылқымдардың саны көп болған тәрізді. Алайда кастингте бағы жанып, айы оңынан туған Лаура есімді сұлу. 6-7 локация болды. Бұл жерде сюжет. Сюжетіне. Бұл жерде главный енді алдандым тағы деп тұр ғой. Әннің сол атына байланысты. Клипте дәл сондай. Қызға алданып қалған жігіттің рөлін ойнаймыз ол жерде. Ол жерде оператордан басқасы барлығы өзім. Сценарист, режиссер да барлығы өзім. Ол жерде рөл актерда бір досым мен бағана қыз ойнайды. Үш адам. Главный рөлде үш адам. Солармен. Енді құдай қаласа алдағы уақытта көресіздер. Әзіргі таңда продюсер жоқ. Осы өзіміздің ағаларымыз бар. Қолдап жүрген солардың арқасында. Енді айтарлықтай бір онша көп кеткен жоқ, $1000 кетті. Шығармашылығында қазақша және өзбекше туындыларды қатар алып жүрген Шахтың репертуарында 50-ге жуық ән бар. Оның 30 шақтысы қазақ тілінде. Жас әнші кішінің де, үлкеннің де көңілінен шығатындай тың композицияларды жарыққа шығаруға ұмытылатынын айтады. Бірнеше ақын композитормен шығармашылық бірлестік жасап жүрген ол, ән таңдарда сөзіне баса мән беретінін жеткізді. Бізде әндеріміз үлкендерде тыңдайтын ән бар. Жастарда шоколад қыздарымыз, шоколадым деген әніміз бар, красотка, қыздарда бар, үлкендерде бар аудиториямызда. Аралас Бектасұлы деген бауырым бар, ақын өзі. Негізі өзім де сөзін жазам, әнін жазам. Көбінесе композиторлермен әлі ондай байланысты емеспін, бірақ ақын достарым бар, бағана Аралас деген бауырларым бар. Негізі көбінесе 90% әндерімнің сөзін өзім жазам. Шабытты енді әркім әртүрлі алады ғой. Менде мысалы сәл басқашалау, бір жұмыс істеп жүрген кездерде андай біреулер айтады, біреу тауда отырсам алам дейді, біреу бір табиғатқа қарап отырсам алам дейді. Менде басқаша, бір жұмысты тығыз уақыттарда бір өсіп кеп қалады, сол жерде сразу жазып алып. Әңгіме плагиат туындылар жайында өрбігенде әнші жігіт шығармашылығының 40%-ы көрші елдің қоржынынан қолды болған әндерден тұратынын айтып, айды аспанға шығарды. Және өнер иесі бұл ісін ағат деп есептемейді. Ең бастысы, туындының түп нұсқасы тесілі орындаушыдан рұқсат сұрасаң болғаны дегенді алға тартты. Плагиат ән болғанда ол обязательно оны сұраймыз, ол плагиат болғанда ұрлық деп жатамыз ғой. Ол енді ұрлық болғанда біз одан иесінен рұқсат сұрағаннан кейін ол ұрлық емес, бір қазақша версиясы десек те болады да. Мысалы плагиат әндерге енді қазір көп қой ондай айтып жатқандар да. Менде де бар, жоқ деп айта алмаймын. Бір 40%-ы әндерім 40% плагиатқа жатады. Ол жерде оңай жол емес. Бір мысалы адамда болады да, бір менде мысалы біреулердің әнін тыңдаймын. Бір көбінесе мен негізі Түркияның әндерін көп тыңдаймын. Андай жүрекке қатты жағымды болғаннан кейін уже соны қазақшаға аударып шығарғым келеді. Бірақ енді Аллаға шүкір қазір мен өзіме ұнаған әндер халыққа да қазір ұнап жатыр деп айта аламын. Сенсіз деген әніміз бар, дойдым ки бен сенсіз деген ән бар, соны сенсіз деп шығардық қазақша. Одан кейін аяман деген әніміз бар, оны сағынба жүрегім деп шығардық. Қазір енді сол тиктокта біраз қалай десем, оқырмандар жинап берген, инстаграмда оқырмандар жинап берген әндеріміз солар. Шоколадым деген әніміз бар. Қырғызстан, Өзбекстандарға танытып беріп жатқан, былайша айтқанда.
Жастан шеден фонограмма жайлы да бікірін сұрап білуді жөн көрдік. Халықтың алдында өтірік ауыз жыбырлатып тұру қылмыс па? Әлде өзіңіз айтқандай рұқсат сұраса болғаны ма? Заң жүзінде тыйым салынса қолдайсыз ба? Иә, келісем. Фонограмма жайлы айтсақ бұл жерде, мысалы, жанды дауыста да айтуға болады, бірақ әзір, қазір мысалы, тойханаларға барасыз, ән айтасыз. Бұл жерде аппаратура, мысалы, біреуінде мықты аппаратура, біреуінде, мысалы, слави аппаратура болады. Ол жерде, мысалы, аппаратураның славина қарамайды халық. Сен егер сол слави аппаратурамен ән айтсаң, мысалы, ол әннің микрофоны бір түрлі болуы мүмкін. Сәл бір жағымсыз болып қалатын болса, ол сен уже халыққа суытып қояды да ол. Ендеше әнсер қауымды жанды дауысыңызбен жиі қуантып тұрғайсыз. Нина Омар, Еркін Қайырбеков, Headliner Weekend.